лицеже қалай оқитындарын көргілер келіп отыр. Әдептілік белгісі, келіп сәлем бергені демекші. Орнымыздан тұрып, мұғалімдермен амандаса алайық. Ойындар. Отыра ойындар. Отыра ойындар. Достық, білімге, білім тәтті. Өте жақсы отыра ойындар. Осы кітаптан біз қаншама әріптерді беруіміз жатырмыз. Өткен сабақта қандай әріппен таныстық? Қандай? Ою әріппен таныстық, иә? Яғни сендер оюларды басып кірдіңдер. Ендеше ою деген сөзде бар ма олдыңыз? Бар екен. Дұрыс балдар. Ю дыбысы. Қандыңыздаршы? Ю. Ол қандай дыбыс? Көтерсіз белгілермен. Дауысты дейді. Дауысты дейді. Белгілермен көтермеш қана. Қандай дыбыс екен белгілерін ала ойындар? Көрсетіңдер. Бар ма Ахмет Байтұрсынұлы? Тауланғыш қанки? Қай бетте? Тауланар. Ахмет Байтұрсынұлы балаларға не деп айтып жатыр? Не деп айтқанын тамашалайық балалар. Мұқият тыңдаңдар. Міне балалар, Ахмет Байтұрсынұлы не дейді екен? Балалар, оқуға бар дейді, я? Қандай болмаңдар дейді? Жалқау болмаңдар дейді, я? Кім күшті жауап берсе, соған жұлдыз беріледі. Және ол жұлдыз мына тұрған суреттердің стакандарына міне саламыз, жарай ма? Мысалы, айқын жақсы жауап берсе, айқынға кімде көп жұлдыз жиналады, сол бала өте жақсы қатысты деген сөз. Сабаққа қатысып отырыңдар. Ал енді балалар, мен тақтаға қандай бір сөз жаздым, я? Ахмет Байтұрсынұлының есімін жаздым. Ахмет деп. Балалар, нешінші тұрған әріп сендерге таныс емес? Нешінші? Екінші тұрған әріп бізге әріп таныс емес. Міне бүгін Х деген әріппен дыбыспен танысамыз балалар. Жақсы. Х. Әне балалар, Х деп дыбыстайықшы. Дауыссыз айтып тұр. Тайымдығында. Оны созып тұрмыз ба? Әндетіп тұрмыз ба? Оны қалай айтып тұрмыз? Қысқан айтып тұрмыз. Ол әндетілмейді. Әндетілмейді. Қайтылады. Өте дұрыс айтасыз ендеше балалар. Оны қай үйге жалғастырамыз? Көк үйге жалғастырамыз. Кім келеді? Шақырзат келе ғой. Шақырзат келсін. Кел Шақырзат. Үйіне жайғастырып. Міне Шақырзатқа бір жұлдыз отай жұлдыздарды жинайсыңдар, иә Шақырзат? Тамаша балалар. Ал ендеше Х дыбысы дауыссыз екенін білдік, иә балалар? Енді сендер Х дыбысы қандай сөздерде бар? Өмірде естіп жүрсіңдер ғой? Одан көрмеш? Жақбат. Емхана. Жақсы. Келешек көңілді? Қабан. Қандай көп сөздерді білесіңдер сендер? Қабан. Көңілді? Кітапхана. Жақсы балалар. Дыбыс бар? Үш дыбыс. Неше әріп бар? Неше буын бар? Үш буын бар ма? Кәні балалар, буынға бөлекші. Кәні? Кәні? Ха. Неше рет үстейік? Бір рет. Неше рет қатала құрдыңдар? Ендеше бұл сөзде бірақ буын бар екен. Дұрыс. Ал сөзде неше? Айтыңдар, дауысты дыбыс. Болса? Өте тамаша, жақсы отыра ойындар. Кәні көрейін, қалай жасадыңдар ма? Арықтарды дұрыс жасадыңдар ма? Шақырзат, сен әлі үлгермей жатсың, жылдан бар. Өте жақсы. Иә, мектепке бара жатыр. Артында люстрасы бар, білесіздер, иә, көрдіңдер суреттен. Ендеше солар бойынша біз әр сурет бойынша сөйлем құрастырайық. Сонда бізде не шығады? Мәтін. Бізде сөйлем шығады. Ал сөйлемдерден не шығады? Мәтін. Мәтін шығады, әңгіме шығады, иә? Тамаша. Мына жерде міне менде
Birazcık da bakımdan özleri koldan жүрген siz balalar var. Hani kelince kim kayıp olsun söyledi? Aslan mekcepke bardı degенде. Kim kaydı? Kayan eкен buranın al ben eкен özü sen. Альбижан смешался, жарим вот это. Ренжимейміз балалар. Жаңа аргеза шыққан қалтаны ала бер. Дайма мындай екен, иә? Ага, кәне. Так, аргезамыз мінеке. Айтып, асқар. Мектепке енді және бір сөзде барды. Тамаша. Doğru, sıraya esine düştü. Söyleminin sonunda nüktiye koyuladı. Al söylem qanday harften başladı? Baş harften başladı. Doğru saytasın. Adamın altında baş harfin yazıladı. Tamam, esке түсіріп отырады. Bu söylemde neçe söz var? Üç söz var. Tamam, Endi kelesi söz. Балалар шуласыңдар. Шулайсыңдар. Мына суретке қарай. Асқар не істеді мектепте? Ол барлық әріпті бірінен алды. Ендеше біз қандай сөз ойлаймыз? Асқар немесе ол деп те айтуымызға болады, иә? Ол әріптермен танысты. Енді не керек? Нүкте. Тамаша. Келесі суретті көрсете берейін мен. Әлімжан жарайсың. Раяна, сен де жақсы. Сен шығасың асың. Ал мен суретті көрмеңізші. Қалай шығасың көрсің. Ал келесі сурет. Ол атасы бет асқас. Атасы қайда тұр? Ойында тұр, иә, қараңдар. Ол ойлап тұр атасын. Ендеше ол атасын естеді. Ол қалада тұрады екен, иә? Ол ауылдағы атасын естеді. Сағынып кетті, иә? Ендеше не деп жазамыз? Өте жақсы келеді. Doğru sol әріптердің бәрін танып алып, өзі істеп отыр. Арқасына хат жазып отыр. Келе айтып. Бірінші сен айтып, келесі сен жазып отыр. Тамаша балалар. Міне балалар, біз не құрадық осымен? Сөздерден сөйлем құрадық, иә? Ал сөйлемдерден мәтін шықты. Өте жақсы балалар. Міне біз сендермен шағын мәтін құрадық. Ал енді балалар. Bak, kunsuz bak. Жақсы. Doğru, mına aldı. Arkaya.
Mına kaldı hakkında. Sen ayıp öyle bakın. Yok değil mi aslında? Siz mutsuzluk. Baba değil sen. Bugün canalı Haydu'ya savaşacaksı. Hakki. Oyun. Meselesiz şahmat. Ne olacak? Oyun. Karmaşa. Böyle şey getirip top karmaşa yapacaktım abladan. Sindirge geldim kaynaklı. Sindir. İlk kana degen ne eken aytılış Asiye. Sindir ayıp böyüksünde koyarınca. Nege? Altına. Ne ol yem kana dedim? Aytalım. Dergeliye. Karmaşa. Al kere sözden kitapxana ne ol kitapxana Asiye? Doğru kitap. Öp yerde biz kitapxana deyik ya. O bitince. Maşallah. Benim biz mərmərlərim aytdık. Nazar olarak bağlar. Ya birinci suretler aradı. Pit. Bu da bu tane. Tam bir sözü çıktı değil mi? Doğru. Tamam aşağı bana. Şimdi de hak dediğin söz değil mi? Doğru. Yani şimdi doğru tutacaksın böyle söz yerden doğru sıskalarını haklar aşağı geliyor. Tamam aşağı. Birinci top barlığın bir sorundadır. Yaraysızdır. Ben böyle çok üzere gözlerimi fotoğraflarına koyuyorum. Kızdırışı. Kızdırışı. Kanki, dışı sağlam elementi çiğgizip, canasıp, astına tüsüp, kışır yoldan astınғы sızığına jetkizip, sel oңağa ve жоғары көтереміз. Kışır yoldan ortasına değil. Түсінікті ма? Aha. Енді кіші әріпі қалай жазылады? Қараймыз. Кіші әріпі. Кіші жолда жазылады, үлкен жолға шықпайды асты үстіне. Дәл осылай. Aha. Қараймыз. Міне, келесі жанаса отырып, келесі элементін жасаймыз. Неге ұқсайды балалар? Қараңдаршы. С деген әріпке ұқсайды элемент. Кіші әріпі. Бір, екі. Екі элемент жатады. Ал енді саусақтарымызды қыздырып алайық. Қалаймыз кәдімгі қыздырып алайық. Саусақтарымызды қыздырамыз. Тамаша. Енді саусақтарымыз іштарымыз ұстаймыз, астына қарай жүреміз, үстіге қарай жүреміз. Тамаша. Енді жазуға кірісіп. Ана үзік сызықтарды қайдан бастаймыз? Астынан ба үстінен ба? Әрине, мен жаңа көрсеткен бойынша үстінен бастырып сызынды. Birinci, ikinci, üçüncü, dört yolda жазамыз. Bala dört yolda жазамыз, жарай ма?